Әкім болар мекенсің, елім сыйлайтын. Федор Атай 20 жылдан бері Тұзды Бастау ауылында тұрып келеді. Сол уақыт аралығында ауылды билеген 15-ден артық әкімнің көзін көрген. Тіпті кейбірімен қоян қолтық араласыпты. Айтуынша, ауыл тізгінін ұстаған әкімдердің барлығы да аудан әкімінің қас қабағына қарап бұқпан тайлап күн кешкен. Чтоб он думал о селе, о населении. Вот такой акин. Красота. Бүгін республика бойынша ауыл әкімдерінің сайлауы басталды. Алайда Федор Ақсақал бұл сайлаудың нәтижесі әлдеқашан белгілі екенін біледі. Десе де ол бұл күнді реті келген жерде атап өтуді құп көреді. Там не скажешь, что я коньяк пил. Алматы облысында ауыл әкімдерін сайлау тамыз айының 7-сінде басталады. Бір қызығы үгіт насихат жұмыстарымен сайлау науқанының қызығы қайнайтын кезеңінде облысқа қарасты біраз ауыл әкімдері жазық демалысқа шығып кетіпті. 7-ші августқа дейін отпускада ғой. 7-ші Оспан 14-не дейін августтың отпускада. Сайлау 7-ші август күні түседі. Тағы бір мерзімге әкім болуға үміткер әкімдердің жазғы демалысқа кеткендер мұнымен шектелмейді. Мәселен, Талғар ауданына қарасты Белбұлақ ауылының әкімі Салтанат Жылқайдарқызы кезекті демалысында, ал оның орынбасары ауырып қалған. Әкімдіктің бас маманы тіпті де жұмысқа келмеген. Қазір қандай әкімдер қатысатынын сайлауға науқанға білесіз бе, кімдер қатысады? Білмейміз. Яғни ауылдың артына кім қатысады, соны білмейсіздер, иә? Жоқ. Сонда үгіт насихат жұмыстарын жүргізбеді ме сіздер? Үгіт насихат жұмыстарын жүргізбеді ме? Жүргізген шығар, телевизор қарамаймыз. А сайлау болатын туралы білесіз бе? Бірінші рет естіп отырмын сендердің. Қаяқта болады. Саясаттанушы Дос Көшім осыған дейін талай сайлаудың тәуелсіз бақылаушысы болған. Осы жолы ол ауыл әкімдері сайлауына бақылаушы ретінде қатысудан бас тартып отыр. Себебі тағайындалатын әкім мен сайланатын әкімнің еш айырмашылығы болмайтынына сенімді. Айтуынша, баяғы жартас сол жартас күйінде қала бермек. Қысқасы, жергілікті өзін-өзі басқару жүйесі кірген уақытта әкімдерді сайлап қою, қоймау мәселесі далада қалады. Себебі жергілікті өзін-өзі басқару жүйесінде ол көрсетіледі. Әкімдер сайлана ма? Жоқ әлде жаңағы 10 адамды жергілікті өзін-өзі басқару жүйесінің мүшелерін халық сайлап, олар 10 адам өздерінің ішінен біреуді таңдай ма? Жоқ әлде басқа жақта қаладағы жақсы іскер адамды әкеп жалдап әкім болып қоя ма? Қысқасы, сол жердегі жергілікті атқарушы биліктің қандай болатыны бұл жергілікті өзін-өзі басқару жүйесіне байланысты. 5-9 тамыз аралығында өтетін сайлауда Қазақстан бойынша 2457 әкім сайланады деп жоспарланып отыр. Оны өткізуге жергілікті бюджеттен 594 миллион теңге бөлініпті. Ал қарапайым халық аудан шекпенділерінің аш салақанында жұмса жұдырығында жүретін ауыл әкімдерінің сайлауы әділетті өтеді дегенге сенбейді.